Табиғаттың тарылып байық мүлді қасаптымыз. Пак табиғат жүрегімнің тамылжыған. Құдіретті мол табиғат мен саған, арқашында алғыспен бас ием. Табиғат жаны нәзік жаратылған, жауапсыздық келтірмей қойған нұқсан адамдар немқұрайлық қарамаса, табиғат көп жері асып Табиғатты қорғау үшін бәріміз күресейік, бір ағаш егейік, текке тұрмай жасымыз бен кәріміз, таза үшін терімізді төгейік. Табиғатты әспеттер жырға қосайық, беймәлім сыры бәрімізге ғажайып. Мәңгілік бекен бола білген адамға алтын бесік жайнай берсін жайқау. Табиғат тіршілік атаулының құтты қоныс мекені. Тіршіліктің түлеп өсуіне қажетті нәрі. Жер бетіне көрік берген сәні. Халық ұғымында табиғат деген сөз жер ана. Адам баласы дүниеге бала келгеннен кейін оны мәпелеп өсіреді. Сол секілді біз өзімізді қоршаған ортамызды аяулап, табиғатымызды қадірлеп қастерлеуіміз қажет. Табиғат өз үйінде қарап, оны аялаған адамның аясы да әдемі болмақ. Үйің мен бау-бақшаңа қалай қарасаң, табиғатқа да солай қарауымыз қажет. Мектебімізде табиғатымызды аялап, қоршаған ортаны жаңғырту мақсатында мұғалімдер мен оқушылардың бірлесе отырып жасаған осындай жұмыстары бар. Қазақ орта мектебінің оқушылары мен ұстаздары табиғатты аялап, қоршаған ортаны қорғауға шақырамыз. Табиғатсыз күні жоқ, табиғаттың мұңайтуға тілі жоқ. Станциясындағы Қазақ орта мектебінің оқушылары табиғатты қорғауға өз үлесімізді қосып жатырмыз. Табиғатты қорғайық, болашақты ойлайық. Назарларыңызға рахмет.